намаз оқитындар мұсылмандардың өзі телефондарымен әжетханаға кіреді, амал жоқ кіресіз. Кірген кезде сол кезде намаздың уақытысы келсе, сіздің тура сол уақытта телефоныңыздан азанның дауысы шығады. Ал енді сол азанның дауысын қай жерден шығарып тұрсыз, ойланып көрдіңіз бе? Бұл байқаусызда болып кететін нәрсе. Сіз оны олай деп жасамаңызсаңыз да солай орындалып кеткенін оқтын мына құлақтар қоғамдық әжетханаларда азанның дауысын естіп жүрміз. Бұл бір жағдай. Екінші, сізге не керегі бар? Азанның берсе де бермесе де өзіңіздің жүрегіңіз азан мен намазға, иманға байланған емес пе жүрегіңіз? Сіздің жүрегіңіз ғибадатқа байланса, сізге оның тұппа-тура өз уақытысында минутында азан шақыртудың қажеті не? Онсыз да телміріп телефонға қарап отырған жоқсыз ба? Сондықтан ол жердегі азанды алып тастауыңызды өтінеміз. Немесе елдің ішінде қоғамдық орында, көліктерде азанның дауысын шығарып, міне мен көрдім бе, мен намазханмын дегендегі бөлінісіп елден оқшаулаудың қаншалықты қажеті бар? Тіпті мешіттердің ішінде намазға тұрсаңыз, қасыңыздағы бір кісінің азаны сізге қанша уақытта кедергі жасады айтыңызшы? Бізге қаншама кедергі жасап жатыр сіздің азаныңыз. Оны одан шұқисыз, қалтаңыздан іздеп табасыз. Жақсы оны бүйтіп шұқып тауып алсаңыз, басатын тетігін, дауысын баса қоясыз. А баса алмасаңыз, қалтаңыздан шығарып намаздың өзіне нұқсан келіп жатқан жағдайы бар. Сондықтан осы жағдай естеріңізде болсын, бауырлар. Оны қажет